Selam Matsiderma. Bugün 10. dersimiz takırıbı boğaz sağlıklarda azıktandırı mülşeri men rasyonu. Dersin maksatı boyunca boğaz sağlıklarda azıktandırı mülşeri men rasyonu üyrenim. Ders şosparı boğaz sağlıklarda azıktandırı mülşeri. İkinci sorağımız boğaz sağlıklarda azıktandırı rasyonu. Sağlık koydu boğazlık kezeңінде толық құнды азықтандыру, оның өнімділігі мен өлшеңдігін жоғарлатуы да өте маңызды. Күз және қыс мезгілінде боғаз саулықты толық құнды азықтандырып, оның қоңдылығын және қоздағаннан кейін оның сүттілігін жоғарлату, қозылардың өсуі мен өнуіне жақсы әсер етеді. Боғаз саулықтарды толық құнды азықтандыру оның бұлшық еті мен терісі мен май құрамына және сүттілік кезеңде жоғары өнімділігі мен қалыпты қуат алмасу үшін қоректік заттар қорын айтарлықтай дәрежеде жинауға мүмкіндік береді. Азықтандыру мөлшері яғни төмендегі кестелерде айтылады. Микроэлементтер мөлшері жүнді және жүнді етті қой тұқымдарына есептелінгенде бірдей болады. Саулықтардың буаз кезінде жеткіліксіз және құнарсыз азықтандыру ұрпақтың өсуіне, саулықтың сүттілігіне, жүн өнімділігінің сапасына кері әсер етеді. Яғни қырқылған жүн өнімі азаяды, жүн жіңішкелігі пайда болады да өнім сапасын төмендетеді. Буаздықтың бірінші жартысында қой рационына сабан, ірі пішен мен сүрлем және аз көлемде құнарлы азықты құрайды. Буаздықтың екінші жартысында рационда құнарлы пішен, шөп өнімі мен құнарлы азықтар үлесін жоғарылату керек. Отардағы малдың қалыпты өсуі мен көбеюінің негізі қойларды дұрыс азықтандыру. Малдардың азықтануы теңестірілген болу керек. Оның режимін таңдауы көптеген факторларға байланысты. Қойлар жыл мезгіліне, жас санатына және оларды өсіру мақсатына байланысты жейтіні ескеріледі. Мына суретте көріп отырғандарыңыздай, биязы жүнді қой тұқымының саулығы. Қойдың рационы толығымен өсімдік азықтарынан тұрады, өсімдік тектес азықтардан. Өйткені олар шөпті өсімдіктер, отар уақытының көп бөлігін жайылымда өткізеді және жайылыммен қоректенеді. Осы кезеңде малдарға қосымша азық қоспалары қажет емес. Жас малдардың толық дамуы және малдың көбеюі үшін рационға әртүрлі уақытта көптеген түрлі өнімдерді қосу керек. Қой рационының негізгі бөлігі шырынды азық, олардың бірнешеуі бар. Қойлар тек жас және шырынды өсінділерді ғана емес, сонымен қатар тікенектер, арам шөптер және тіпті жұқа ағаш бұтақтары сияқты өрескел шөптерді де жейді. Таңдау кезінде жайылым бойынша басымдық береді. Құрғақ, өйткені құйма және аңызық шөбі жарамды. Жаңа көк азық өте қоректі, бірақ жаздың екінші жартысында ол өзінің құнды қасиеттерінің бір бөлігін жоғалтады. Сондықтан осы уақытқа дейін малдар қара бидай, сұлы, жүгері немесе күздік бидай, бұршақ дақылдары сияқты дәнді шөптермен қоректене бастайды. Сүрлем, қойдың бұл азығын ерекше сүйсініп жейді. Яғни қой бұл сүрлем азығын жақсы көреді. Ол қоректік шөптен сәл төмен, қоректілігі бойынша төмендеу. Жүгері сүрлем әсіресе ірі азық пен бұршақ шөптерімен жақсы араласады. Қойдың күнделікті нормасы 4 килограммға дейін беруге болады. Тамыр түйнекті дақылдарына тоқталатын болсақ, көкөністер, дәрумендер мен талшықтардың керемет көзі сондықтан, сонымен қатар қойдың сүйікті азығы болып табылады. Азық қызылшасы мен сәбіз жақсы желінеді. Олар малдардың ас қорытуын және олардың инфекцияларға қарсы тұруы мүмкіндігін жақсартуға көмектеседі. Күніне 4 килограммға дейін осындай азық берген жөн. Келесісі бақша дақылдары. Олар сонымен қатар малдардың денесін дәрумендер мен талшықтармен қанықтырады. Осы мақсаттар үшін әдетте цукини мен асқабақ қолданылады. Шырынды азық бұл қойлар дене салмағын азықтандыру үшін ең қолайлы кезеңдерде азықтанады. Олардың сапасына ерекше назар аударылады, өйткені олар жылдың барлық кезеңдерінде малдарды толыққанды азықтандырады. Мына суретте көріп отырғандай, бұл жерде биаз жүнді қойдың жас тоқтысы, яғни 4,5-5 айлық шамасындағы ірі азықпен азықтанып жатыр. Сабан. Азықтың бұл түрін қолдану ұсынылмайды, бірақ көбінесе қажет болған жағдайда ересек қойларды азықтандыру рационына қосылады. Бірақ оның тәуліктік дозасы 2,5 килограммнан аспауы керек.
Жас малдарға сабан беруге болады, бірақ аз мөлшерде, 1 килограммға дейін. Бұршақ сұлы, тары және арпа сабанын қолданған дұрыс. Шөп. Гүлдену кезінде беде, жоңышқа, бұршақ кезінде шөптер жоғары сапалы болып табылады. Олардың құрамында құнды қоректік қасиеттері бар, сонымен қатар олардың құрамында көптеген маңызды микроэлементтер бар. Шөп бұл қорадағы қойларды азықтандырудың негізгі көзі. Ересек, әрбір ересек қой күніне 2-4 килограмм осындай азықты жеу керек. Пішендеме ол шөп шабу кезінде жиналады. Ал шөп 50% ылғалдылыққа дейін кептіріліп, герметикалық контейнерлерде сақталады. Ірі азық талшыққа тым көп қаныққан, сондықтан шамадан тыс мөлшерде ас қорытуға зиян тигізуі мүмкін. Сонымен қатар олардың қоректік заттары да әлдеқайда төмен болады. Қойлар үшін ең жақсы азық бұл концентраттар, яғни құрама жем. Бірақ кейде олар малдарды толық азықтандыра алмайды, өйткені олардың құны өте жоғары, яғни қымбатқа түседі. Олар мыналар: бидай, арпа және сұлы сияқты дәнді дақылдардан тұрады. Ал бұршақ, кебек, күнбағыс немесе соя, шұрыты, жүгері дәндері қойға арнайы жасалған құрама жемнен тұрады. Бұл жемдер ақуыздарға, майларға және крахмалға өте бай келеді. Сондықтан қойларды кем дегенде бір қойға 100-150 грамм және күніне бір қошқарға 600 грамм мөлшерінде азықтандыру керек. Рацион және азықтандыру нормалары. Рационның құрамдас бөліктері әртүрлі пропорцияда біріктірілген. Қойларды азықтандыру нормалары әр жеке тұлға үшін оның жағдайына сәйкес таңдалуы керек. Буаз қойлар мен жас малдарды қалай дұрыс азықтандыруға ерекше назар аударылады. Дұрыс азықтану үшін рационға әсер ететін барлық факторларды бөлек қарастырған жөн. Жылдың әртүрлі кезеңдерінде қойлардың азықтануы әртүрлі болады. Бұл кейбір азық түрлерінің қол жетімділігіне байланысты. Көктем кезінде жылдың осы уақытында отарды ірі азықтан жаңа шөптерге ауыстыру керек, яғни жас балғын шөптерге. Мұны біртіндеп жасау керек. Асығыс жасалса, ол шектің бұзылуына әкелуі мүмкін. Ол үшін демалу кезінде малдарға шөп беру керек. Өсімдік салмағынан басқа азыққа 700 граммға дейін концентраттар мен тұз қосылады. Жаз мезгілі. Жылы мезгілде жаңа піскен шөптер қойдың күнделікті рационының кем дегенде 85% құрауы керек. Сонымен қатар малдарға 1 килограммға дейін шөп шамамен 200 грамм концентрацияланған жем мен тұз беріледі. Күз кезі. Осы кезде жайылымдардағы шөптер пайдалы қасиеттерінің көп бөлігін жоғалтады. Олар шөппен толтырылады. Күніне кемінде 3 килограмм, сонымен қатар рационға 4 килограммға дейін көкөністер мен минералды тұздар кіреді. Қыс мезгілі. Отарды жайылымға шығару мүмкіндігі толығымен алынып тасталады, сондықтан күнделікті рацион 4 килограмм шөптен, 4 килограмм сүрлемнен, 300 граммға дейін құрама жемнен және 4 килограмм көк шөптен тұрады. Минералды тұздарды қосуды ұмытпау қажет. Балалар, осыменен дәрісіміз аяқталды. Сау саламат болыңыздар.